Армысыз көрермен, эфирде ашығын айтайық, студияда Ермек Келберген. Бүгінгі біздің тақырыбымыз осы қазан айында өткен бірнеше мерекелерге қатысты болмақ. Оның бірі 5-ші қазан күні ұстаздардың кәсіби мерекесі болды. Одан қала берді 10-ші қазан кәсіподақ қызметкерлерінің күні болды, кәсіподақ күні. Осы екі тақырыпты бүгін біз ұштастырып отырмыз. Яғни білім беру саласындағы кәсіподақтардың жұмысына тоқталамыз. Бүгінгі біздің бағдарламамыздың қонақтары Мирас Каркенов, Бірлестік ауылы орта мектебінің қазақ тілі және әдебиеті мұғалімі және осы мектептің кәсіподақ төрағасы және ұстаз зейнеткер Светлана Распамбетова. Қош келдіңіздер. Саламыз. Кеш жақ. Енді Светлана Кәмілқызы, өзіңізден бастасақ, енді қазір енді кәсіподақ төрағасы ретінде Мирас мырза, енді біз үйтіп жатырмыз, бүйтіп жатырмыз деп айтады ғой, өз жұмыстарын айтар. Бірінші сіздерден білейікші, осы қазіргі мұғалімдердің, зейнеттегі ардагер ұстаздардың осы кәсіподақ жұмысына деген көзқарастарыңыз қандай? Бұлай қарағанда енді көзқарасымыз өте жақсы, себебі кәсіподақ осы бұрыннан келе жатқан ұйым ғой. Ол кеңес өкіметі болған кезде де болған. Қазіргі кезде кәсіподақ ұйымының әрине жұмыстары өте күрделі. Қазір мұғалімдердің статусы деген бар, мұғалімдердің көптеген жұмыстары, нелер алдарына қойған мақсаттары бар, солардың бәріне көмектесіп, соларға жол көрсетіп, көмектесіп отыратын осы кәсіподақ ұйымы ұстаздардың кішкене құқықтығын қолдайтын. Ол кәсіподақ ұйымы болып табылады мектепте, мысалы сағат бөлу жағынан да, онда да кәсіподақ ұйымы не қылады, біреулерді құттықтап, ардагерлерді шақырып, түлектерді шақырып, солардың бәрі сол кәсіподақ ұйымына келетін жұмыс. Олардың жұмысы қазір бұрынға қарағанда кішкене күрделеніп ауырлау болды деп ойлаймын негізінде. Ол әрине жұмыспен бірге өзінің несін, уақытын бөліп, ол үшін ол мысалы не алмайды, ақы алмайды, ал бірақ сол жұмысты істеуге тиіс, негізінде ол қоғамдық жұмыс болып есептелінеді. Өзіңіз енді биыл міне тағы бір күн, бұл 1-ші қазан жаңағы қарттар күні дейміз, мынау өзіңіз зейнеткер ретінде назардан тыс қалып қойып жатқан жоқсыздар ма? Жоқ, осы мектеп биыл мектепке ардагерлерді шақырып, 80-ші 90-шы жылдары мұғалім болған мұғалім ұстаздарды шақырып, жақсы қарсы алып, үлкен ниет, жақсылық, құрмет, құшамет көрсетті. Соған біз өзіміз барлығымыз жиналған ұстаздар, зейнеткерлер риза болып қайттық. Ол да, мен де ойлаймын, осының ішінде үлкен үлес кәсіподақ ұйымының жұмысы деп ойлаймын. Себебі олар осы жұмысты басқарып отырады, олар біледі. Енді әрине директор мен завучтың оған бәрін қол жете бермейді, ал кәсіподақ ұйымы енді сол біздің құқығымызды қорғайтын болғандықтан сол жұмысын істеп жатыр деп ойлаймын. Мирас мырза, сізге сұрақ, енді ұрпақтар сабақтастығы дейміз ғой, мектеп қазір жас мұғалімдер қаншалықты осы зейнеткер ұстаздарды мектепке шақырып, олар жаңағы жас мамандармен әңгімелессе, бір тәжірибесімен бөліссе деген сияқты, бұл қаншалықты бір маңызды және сіздер осындай жұмыстар атқарып жатсыздар? Енді жаңағы біздің әріптесіміз, жаңағы зейнеткер Светлана апайымыз айтқандай, жуырда ғана ардагер ұстаздарды мектебімізге шақырдық. Бұның мақсаты қандай? Бұл мақсаты үлкен ардагер ұстаздардың ең біріншіден батасын алу. Екіншіден сол кісілердің мектептегі кезіндегі сабақ берген әдіс тәсілдері қазіргі жастарға, жас мұғалімдерге деген өздерінің бір айтар ақылымы, сол бойынша шақырдық. Негізі осындай бастаманы біз бастаған кезде ардагерлерді шақырайық, 80-90 жылдар мұғалім болған, ұстаз болған үлкен ардагер ұстаздарды мектепке шақырудың мақсатында үлкен мақсат қойғанбыз. Сол кезде барлық ұстаздар, жас ұстаздар болсын, орта буындағы ұстаздар болсын, қолдап, қолпаштап, әрине ол кісілердің бізге келгені жақсы, өйткені біз олардан қаншама үлгі өнеге аламыз, сол кісілерге қарап бой түсеміз деді. Сондықтан ардагер ұстаздар шақырғандарымызға жалпы ешкім қарсылық білдірмеді, барлық қуанышпен, шаттықпен қарсы алдық. Жалпы кәсіподақ, енді мектептің жұмысы қызу жүріп жатады ғой, жаңағы сабақтан сабақ, одан жаңағы сабақтан тыста нелер жұмыстар бар.
Kasıboda kandı hizmetleri atkaratı? Bilim bir, mektepteki kasıbodaqtar? Mektepteki kasıbodaq negizi bul uyum mektepten içindegi mına әріптестердің арасындағы болсын, персоналдың ұстаздармен арасындағы бір даудамайлар болып қалған жағдайда, шиеленіс жағдайлар болып қалғанда соны шешетін бірден бір ойым, яғни соның ішіндегі басында жүретін сол төраға болып саналады. Өйткені адам болғаннан кейін адам болғаннан кейін түрлі жағдайлар болады ғой. Біреуі мүмкін сағаттың жетіспеуінен, біреуі мүмкін пенде болғаннан кейін жұмысқа кешігіп қалу мүмкін. Оған жаңағы мектептің басшысы сөгіс жариялап, я болмаса оның жалақысын қысқартуы мүмкін. Сол кезде көптеген жағдайларда бір ұсақ түйек мәселелерде жаңағы бізге келіп жүгінеді мектеп қызметкерлері. Мұғалім болсын қызметкерлер кеп. Сонда біз оларды екі тарапта да жақсылап тыңдап қарап, бір шешімге келтіруге тырысамыз. Енді Аллаға шүкір ондай үлкен мәселе болды, даудамай болды дегенге болды деп айта алмаймын. Өйткені барлығы да өзінің маманы қазіргі уақытта жақсы жұмыс атқарып келатыр. Барлығымыз да соған енді үлесімізді қосып, екі тарапта тек қана бірлескен жұмыс ортасын құрған жағдайымыз бар. Енді шиеленіс, келіспеушілік қашан болған кез жағдайды араласамыз деймін, оның алдын алу керек қой. Сіз қалай ойлайсыз, қандай жұмыстар атқаруға болады? Мысалға, тәжірибелі ұстаз ретінде әріптестер қандай болу керек? Әріптестер әрине өзінің маманы болу керек. Олар балаларға білім берген соң, ұстаз енді ұстаздыққа лайық болуға тиіс қой. Сондан жаңағы Мирас айтқандай, кейбір шиеленістер болып қалады енді. Жаңа біз айттық, біз пендеміз ғой, пенде болған соң әрине бір келіспейтін жағдайлар болып қалады. Ал бірақ осы бірлестік ұжымында мен жұмыс істеген кезде ондай жағдайлар болған жоқ. Осы кәсіподақ өз жағынан тек қана бізге көмек көрсетіп отырды. Мысалы, жаз кезінде, демалыс кезінде бізге санаторияға, демалыс жерлерге путевкалар алып беріп, соған мүмкіндік жасалып отырды. Ондай қиыншылық, ешқандай бір шиеленіс жағдайлар болған жоқ. Қазіргі кезде кішкене сабақ беруде барлығы жаңа бағдарламамен жүргендіктен кішкене қиындау, сондықтан көптеген сұрақтар туындауы мүмкін әрине, мен солай ойлаймын. Негізінде енді кәсіподақ ұйымы сол неде бұрында болушы еді ғой, кеңес өкімет кезінде кәсіподақ, сонан кейін партиямыз деген сияқты, солар бәрі міндетті түрде өздері бір бірімен ақылдасып олай шешетін мәселелер солай шешіліп жатады деп ойлаймын. Кәсіподақ ұйымы әрине керек нәрсе, себебі ол негізінде бүкіл жұмыс жасайтын ұстаздардың, мысалы енді бізге байланысты ұстаздардың бүкіл құқығын қарап отыратын, соны бақылап соларға жол сілтеп отыратын ұйым деп ойлаймын. Тек мектепте ғана емес, қазір тек мектепте ғана емес, жалпы кәсіподақ керек дүние дейсіз ғой. Себебі қазір мысалға бұл ерікті түрде ғой, кейбірлер бас тартып жазады. Иә, қазір көбіне көп жылдарды кәсіподақ ұйымдары жоқ, негізінде кәсіподақ ұйымы керек деп ойлаймын мен. Себебі оның пайдасы өте зор, айтып тұрмын жаңағы демалыстарын не қылу, жаңағы өздеріне не керекті, өздеріне қажетті заттарды не қылуға бөліп беруге, соны дұрыстап түсіндіруге осы кәсіподақ ұйымы керек деп айтамын, керек деп ойлаймын. Маған кәсіподақ ұйымының вообще одан бас тартуға болмайды деп ойлаймын, ол болуға тиіс. Мирас мырза, жаңағындай жағдайлардың алдын алу бағытында? Алдын алу мақсатында негізі біз жылдық жоспар құрамыз. Негізінен жоспар құрамыз. Ол жоспарда мұғалімдермен, жаңағы ардагер мұғалімдер болсын, я болмаса мектеп дегенде біраз жасқа келіп қалған мұғалімдермен жастардың арасындағы, я болмаса қызметкерлер, мектепте қызметкерлер арасында өзінің бір кездесу кеші болады бізде мысалы. Тағы да бір сайыстар болады. Сайыстан бөлек өзіміздің талқылайтын отырысымыз болады. Міне осы арқылы біз арқашанда бір шешімге келіп біте қайнасып жатқан жағдайымыз бар. Жаңағы кәсіподақ негізі біз басшы менен қызметкерлердің арасындағы алтын көпіріміз, екеуінің бір-бірін байланыстырып ешқашанда бір жаман бір әрекеттерге, я болмаса бір екеуінің үлкен бір даудамайға, екеуінің арасындағы ұласпау үшін соларды арқашанда назарда ұстап отырамыз. Бұл ретте мұғалімнің сапалы білім беру үшін еш алаңсыз жұмыс істеу керек қой. Иә. Yeah. Сол жағынан қамтамасыз етіп жатырмыз деп айта аласыздар ма? Әрине енді қазіргі уақытта енді 21-ші ғасырда
технология дамыған заманда енді ақырындап шүкір дейміз, мектептеріміз толық түрлі акты технологиямен жабдықталып жатыр. Осы арада біз де енді өзіміздің тарапымыздан сұраныс аудандық болсын, облыстық білім басқармаларына сұраныс жасаймыз. Олар да бізге сол барлық құрал жабдықтармен қамтамасыз етіп жатыр. Жалпы қазіргі келген мұғалімдердің болсын, бұрыннан істеп жатқан мұғалімдердің негізгі білім беру саласына ешқандай кедергі жоқ деп ойлаймын. Өйткені барлық материал жағынан болсын, барлық қамтылған. Ну, Зеренді ауданында қателеспесем, осы енді басқа аудандарда да бар ғой. Мұғалімдерді ынталандыру бағытында бір мерейтойлармен, мерекелермен құттықтап, одан жаңа өзіңіз айтқан сияқты жаңа бір демалыс орындарына жолдама беру ұйымдастырылады ма? Әрине, ол жаңағы бізде ең бірінші облыстық кәсіподақ ұйымының комитетінен жаңағы сұраныс ауданға жолданады, біздің Зеренді ауданға. Сосын Зеренді ауданы бізден яғни сұрайды. Немесе біз де өз ерікті түрде, бізде зейнетке шығайын деп жатқан мұғалім, е болмаса 30 жылдық еңбек өтілі бар мұғалімдер бар. Соларды біз жаңағы құттықтап, я болмаса бір жақсы сыйлықтарын, бағалы сыйлықтармен марапаттасақ, я болмаса жаңағы көптеген қазір енді мүмкіндік бар. Қазақстанның ішінде де шипажайлар, демалыс орындар бар. Соларға жолдамалар алып береміз, сұраныс жібереміз. Соның барлығын облыстық болсын, аудандық жаңағы кәсіподақ ұйымынан ешқандай кедергі болған жоқ. Барлық біздің сұранысты қанағаттандырып жатыр. Мынандай бір бөлектеу жоқ па? Мысалға ауыл мектебі деп, шағын жинақты мектеп деп, біз енді жаңағы Көкшетауға көп басым көпшілігі кетіп қалып, немесе жаңағы аудан орталығына деген сияқты. Жоқ, ондай ешқандай ондай бөлектеу деген жағдайды байқамадым. Өйткені ол мысалға жаңа Зеренді ауданының өзінің нақты бір мысалға 60 мектеп болса, 50-60 мектеп болса, оның ішінде үлкен мектептер де бар, 11 жылдық, оның ішінде де төрт сыныпқа дейін оқитын мектеп те бар. Оны ешқайсын алалап жатқан жоқ, барлығына бірдей қарап жатыр, барлығына бірдей жаңағындай мұғалімдерге жағдайын жасап жатыр. Сіз қалай ойлайсыз, мұғалім ретінде осы кәсіподақ аудандық болсын, облыстық болсын, қандай мәселелерге көңіл бөлу керек деп ойлайсыз? Өзіңіздің ойыңыз. Менің ойым ба, мен осы жасқа келсем де мен әлі жұмыс жасап жүрмін мектептерде, я мектептерде жұмыс жасаймын мұғалім болып. Кәсіподақ кішкене зейнеткерлерге бір осы болады ғой, кейбір зейнеткерлер өздері жалғызбасты болады, бөлек тұрғылары келеді деген сияқты, үй жағынан кішкене көмектессе деген ойдамын. Сонан кейін жастар бар бізде көбіне. Немене квартира снимать етіп тұрады еді ғой, сондайларға кішкене көмектесіп өзінің бір нелерін көрсете білсе деп ойлаймын. Мысалы шетелдің кәсіподақтары ондай дауларға өте күшті алады ғой, араласады ғой. Сол сияқты біздің кәсіподақтар да араласып соларға бір көмектерін тигізсе деп ойлаймын. Жастар бізде өте жастар көп қой, қазір жастар келіп жатыр мектепке, құдайға шүкір бәрі жақсы жұмыс жасап жатыр, өздерінің алдарына қойған мақсаттарына жетіп жатыр. Қазір мұғалім болу оңай емес, ұстаз болу. Қазір оқушылардың өзі де бұрынғы балалар емес, біздің кезімізде оқытқан. Сондықтан міндетті түрде кәсіподақтың, енді кәсіподақ ұйымының кішкене несі көмегі көрінеді деп ойлаймын. Себебі ол жаңа айтып тұр ғой, мектеп басшысы мен мұғалімдер арасындағы көпір сияқты деп, алтын көпір сияқты деп. Ол сол көпір, мен ойлаймын, қазіргі мысалы не сияқты, бұрынғы кадилар сияқты да, кади кісілер сияқты да бүкіл нелерді сондай бір керек көмектерді көрсетіп отырсыз екен деп ойлаймын. Бұл ретте кәсіподақ төрағасына емес, жалпы кәсіподақ ұйымын айтқанда, бұл әр адамға, біз әрқайсымыз оған ерекше қарауымыз керек сияқты. Себебі жаңағы шетелді айтып жатсақ, бір мәселелерде өздерінің құқықтары шектеліп жатса, олар барлық жұмысшылар оны айтып, талап етіп деген сияқты жұмыстар атқарылады ғой. Ал бізде әлі де осы бір мәдениет қалыптаспаған сияқты. Біз сол кәсіподақтың мүшесіміз ғой, мәселен. Сіз мұғалім ретінде сол кәсіподақтың мүшесісіз. Бірақ сіз соған араласпай, біздің жаңағы төраға бар ғой, сол шешсін, сол айналысын деп, солайынан кішкене өзіміз жаңағы шет қалатын сияқтымыз. Енді сіз төраға ретінде әрине әріптестеріңіз қазір ренжімейтін шығарсыз. Сіз қалай ойлайсыз?
biz özümüz sol bir tısqarı qalıp jatatın sıyaqtımız müşesileri retinde. Енді барлық мүшелерді қамту мүмкін емес қой, әрине, бұлардың өздерінің кәсіподақтың өздерінің мүшелері болады ғой ішінде. Жаңа бөлінген ақшаларды не қылатын, қалай оны жұмсау керек екенін айтатын сияқты. Біздің кәсіподақ ұйымынан жиналған енді нелер болады ғой. Соларды өздері не қылады, ұйымдастырып өздері керек нелеріне жұмсай біледі. Бірақ енді әрине біздің менталитетіміз ба әлде өзіміздің Қазақ халқының өзінің ішінде не сосын ұяңдығы несі бар ма? Біреудің басынан секіріп кетпейміз ғой. Бар ма? Бастығымыз бар, сол бастығымызға бағынып жүре береміз. Солаймыз ғой біз негізінде. Енді ол да жағы тәрбие мәдениет жағынан. Дегенмен де өз құқықтарымызды білу керек деп ойлаймын да, әр адам. Иә, әрине құқығымызды. Біз көбіміз құқығымызды білмейміз. Не бұрай болмау керек те? Ладно, біз өз жаңа ақшамызды төледік. Иә. Өзі кәсіподаққа төленеді ғой. Төленеді, төленеді. Соны төледік. Ендігі міндет сіздердікі жаңағы біз үшін жұмыс істеңіздер дегенде болмау керек қой. Әр кәсіподақ мүшесі өзі белсенділік танытып. Өзі белсенді, өзінің үлесін қоса білу керек айтып. Енді осы жерде істеу керек, бүйту керек деп айтуға болады әрине. Осы орайда бір айтып кететін жағдай бар. Енді өйткені біз жаңағы ақша бөлінеді деп айтып кеттік қой. Осы орайда белгілі бір сома ақша бізге бөлінеді. Оны мен жаңағы хаттамамен, актпен, барлығымен ақшаны аламын. Жұмсауының да бүкіл заңды түрде құжатпенен тапсырамыз. Себебі ол кішкентай ақша емес, оны бір адам жұмсамайды. Оны барлық ұжымменен шешім қабылдаймыз, қайда жұмсаймыз, оны қай мақсатта жұмсаймыз деген өзіміздің жиналысымыз болады, оны хаттамаға енгіземіз. Мәселен, бір сырқаттанып қалады, бізде мысалы бір ұстазымыз сырқаттанып қалады, ол кісі енді ұзақ мерзімде жұмысқа шыға алмауы мүмкін. Сондықтан оның жұмысқа шыға алмағанының себебінен оның белгілі бір межесі бар ғой, жаңағы ауру табысы. Иә, табысы. Оның жаңағы больничный ашқаннан кейін, яғни бір уақытымен бір төленеді, бірақ оның 100% ақшасы төленбейді ғой. Сондықтан бізде өз тарапымыздан мектеппен жаңағы ұжымдарымызбен ақылдасып, сол кісіге жаңағы қаржылай көмек жасаймыз. Я болмаса осы қаржыны аламыз да, бір жаңағы ардагер ұстаздарға өзіміздің құрмет қошеметтерімізді көрсетіп жатамыз. Я болмаса жалпы бұл ақша мектептің қажеттілігіне жұмсап жатырмыз. Я болмаса бір жағдайларда болуы мүмкін, өзіміздің ауыл емес, басқа бір ауылдың мұғалімінің де басына түсі мүмкін. Бір жылы көрші ауылда бір өзіміздің әріптесіміздің үйі жанды. Үй жанған кезде барлығымыз осы міне кәсіподақтан түскен ақша бар, және де өзіміз бір ауыздан қосылып сол қаражатты сол кісінің жаңағы көмегіне көрсеттік қой, ондай көмектер аударып жатамыз. Керемет. Әріптестеріңіз қаншалықты белсенді? Әріптестер кәсіподақ жұмыста мұғалімдер. Әріптестер 100% белсенді деп айта аламын. Барлығы да өзінің құқығын біледі. Бізде ұжымдық шарт болады. Ұжымдық шарт. Ең бірінші ұжымдық шартпен барлығын таныстырып өтемін. Барлығы өздерінің жаңағы құқықтарын, кәсіподақта не үшін кәсіподақта отырған, жалпы өздерінің заң бойынша өздерінің жұмыс атқарасыздар, иә? Жұмыс атқарамыз, иә. Жақсы. Рахмет сіздерге. Бүгін уақыттарыңызды бөліп, арнайы біздің студиямызға келіп, сұхбат бергендеріңізге алғыс білдіреміз. Сіздерді жаңағы ұстаздық еткен жалпы үйретуден балаға дейді ғой, үлкен ұстаз ұлы тұлға. Жұмыстарыңыз қауырт, сондықтан да осы жұмыстарыңызда сәттілік, табыс, нәтижелі, білімді, дарынды шәкірттер тәрбиелеріңізге тілектеспіз. Рахмет. Рахмет. Ал құрметті көрермен, осымен бүгінгі біздің хабарымыз аяқталды. Аман сау болыңыздар.